осындай 12 қанат болады. Оның жарты шеңбері Алтай жас, ал екінші жарты шеңбері Алтай қыз. Келгенің мынадай 34 көзі, ол 31 айда болатын 30 күн. 12 айды 34 көзге көбейтсек, бізде 360 күн болады екен. Жетпейтін 6-5 күн осы кейдеге қонақ болып келетін 6-5 қонақтар. Сонда бір жылда 365 күн бар екен. Және де шаңырақтың қақ ортасы ол математикадағы қосу белгісі. 4-ші сынып оқушысы өзінің құрастырған бұл шаңырағын Ерназар шаңырағы деп атаған. Ертөстік ертегісіне сүйене отырып жасалған күйіз үйіне математикалық есептерде құрастырған. Осы арқылы бізге жеткен ескі аңызды математикалық жолмен жаңғыртқысы келеді. Жастарын бұл байқауға бір жыл көлемінде дайындалған. Алдағы уақытта түрлі есептерге арналған кітапшалар құрастырып, сыныптастарына ұсынуды жоспарлап отыр. Бұл жобада мен халқымыздың ұлттық ойындарына, дәстүрлеріне есептер құрастырып, оларды түрлі әдіс тәсілмен шешудің жолдарын таптым. Маған осы 13-ші республикалық жерде осы конференциясында қатысу қызықты болды. Мұнда мен өте жақсы жолдастарымды таптым. Мен қарсыластарым олар да жақсы дайындалған. 13-ші рет ұйымдастырылып отырған Зерде республикалық байқауы биыл Ақмола облысының Чучхе қаласында өтті. Байқауға облыстан 18 оқушы жіберілсе, оның ішінде 9 оқушы жүлделі орындарды иеленген. 2-7 сыныптардың дарындылары жиналған байқау 29-30 қаңтар аралығында өткізілген. Жеңіспен оралған жас бүлдіршіндерді білім басшысы арнайы құттықтап, ізгі тілегін жеткізді. Бұл сіздердің жұмыстарыңыздағы ең алдыңғы бастама. Сіздердің әлі өмірлеріңізде бұдан да көп сіздер жарыстарға қатысасыздар. Қазірдің өзінде осындай үздік оқушы атанып барып келгендерінің өзі үлкен сіздерге өмірдегі жақсылықтың нышаны деп мен білем. Сіздер міндетті түрде өскенде еліне қызмет ететін, жеріне қызмет ететін керемет жаңағы еліміздің азаматтары болып өсесіздер деп мен ойлаймын. Оған менің көзім жетеді. Байқаудан үлкен әсер алып шабытпен оралған дарынды оқушылар ғылыми жобаларын ары қарай дамытуға уәде берді. Динара Сәрсенбаева, Константин Юсупов, ТВК телеарнасының жаңалықтар қызметі.